Иә, мен талқан жасайын деп жатырмын. Саған сосын талқан жасап берем, жарай ма? Мында мынаған бидай саламыз, иә. Сал сен де, аха. Аха, сал, солай дұрыс. Амансыздар ма, бәйбіше, қалдарың қалай? Ата келді. Құлыным ау, сол құлыным ау, әкел маңдайынан сүйейін, кел, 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 маңдайынан. Атасы келді. Не істеп жатыр, ау? Саламыз. Не істеп жатсың? Атаға айт. Не істеп жатсыңдар, Аяру? Талқан жасап жатырмыз, әже. Әжеге көмектесіп жатсың ба? Иә, көмектесіп жатыр. Сал, Аяруша. Ай, бәрекелді. Бара жатыр бізбен сізге. Үй жаным, көрпе тігіп отырмын мен. Үй құлыным ау сол. Қара, қандай саған ұнай ма көрпе? Иә. Мынау сенің оюың сияқты, иә, қара? Сенің оюыңа ұқсайды, иә. Енді мынау қошқар мүйіз. Қошқар мүйіз дейді, иә. Сенікі де мына жерінде де әдемі ою бар. Міне мына жерде де әдемі ою бар, иә. Қошқар мүйіз. Иә, кел көмектесесің. Ұстап отыр. Ұста, иә, тартып отыр, әже тігеді, жарай ма? Енді болды. Кәне, тұра тұр, Аяруша, сен көмектес әжеге. Кәне, тарт, Аяруша, өзіңе тарт. О, қандай әдемі. Ұнай ма саған, Аяруша? Иә. Ұнайды. Әже, мынау көрпе маған ұнайды. Мен мынау көрпеде ұйықтаймын. Жарадың, Аяруша. Ата, не істеп жатсың? Мен мынау асықты тазалап жатырмын. Мен асықпен ойнаймын. Әрине, сосын сен бұл асықпен ойнайсың. Кім жасады? Сенің атаң жасады. Ай, бәрекелді. Әже, мынау не? Бұл жіп иіретін аспап. Осылай жіп иіреді. Аяру, бұл жіптен сосын не істейміз? Қолғап тоқимыз, иә, қолғап. Әже саған қолғап тоқып Әже қолғап тоқып береді саған. Шұлық тоқып береді. Шұлық тоқиды. Бас киім тоқып береді, иә, Аяруша? Киім. Киім, иә, жилетке, кеудеге. Аяру, сен бүгін қазақтың қол өнерімен таныстың, саған ұнады ма? Иә. Ұнады. Мінекей мынандай оюмен таныстың, иә? Иә. Міне әже оны көрпеге салды, солай ғой? Қошқар мүйіз дейді, иә? Иә. Иә. Одан кейін дермен тарттық екеуміз, иә? Иә. Сондықтан қазақтың қол өнері ұрпақтан ұрпаққа жалғаса берсін. Солай ғой, балам, а? Бәрекелді, бәрекелді.